Қазығұрт киелі мекен, рухани дамуы да ерекше. Атап айтқанда, ата мекен, рухани қазына, тәрбие және білім тақырыптары бойынша түрлі іс-шаралар өткізілген. Сондай-ақ жергілікті бюджеттен тұрмысы төмен 150 оқушыға мектеп формасы берілген. Түркістан, Төлеби, Сайрам, Бәйдібек, Отырар аудандарында орналасқан тарихи орындарына 73 рет мектеп оқушылары үшін арнайы экскурсиялар ұйымдастырылды. Мектеп бітірген 20 жылдық түлектер аудан орталығындағы Қонаев көшесінің бойынан 25-30 балаға арналған стрит воркаут спорт алаңшасын пайдалануға берді. Серпер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тігін фабрикасы жылжымалы жәрмеңке арқылы 50 оқушыға түгелденген мектеп формасын әперіп отыр. Ізгілікке жарысайық қайырымдылық қоры 50 оқушыға мектеп формасы мен мектеп құралдарын сыйлады. Еліміздің қасиетті Қазақстан картасына Түркістан облысы бойынша 23 нысан іріктелініп алынса, Қазығұрт ауданынан 2 нысан еніп отыр. Олар Қазығұрт тауы мен Смайыл ата сәулетті ескерткіші. Жас ұрпақ өткеніне қарап бой түзейді. Осыны ескерген басшылар аудандағы сәулет өнерінің кешендеріне күрделі жөндеу мен абаттандыру жұмыстарын да жүргізген. Аудандағы қасиетті киелі орындардың инфрақұрылым мен сервистік қызметіне тоқталатын болсақ, Смайыл ата сәулет кешені 600 мың теңгеге ағымдағы жөндеуден өткізіліп, және 500 мың теңгеге абаттандыру, көгалдандыру, 170 мың теңгеге инфрақұрылым дамыту, 573 мың теңгеге демеушілер есебінен әжетхана, дәретхана және жуыну орны асханалар салынды. Қазығұрт тауы кешені мен Ақбура кесенесіне 355 миллион теңгеге облыстық бюджет есебінен жол салынды. Сонымен қатар киелі қасиетті орындардың туристік картасы, жол сілтеуіш брошюралары шығарылды. Серік Алтынбекұлы 2018 жылға тиесілі міндеттемелердің толықтай орындалғанын алға тартты. Сонымен қатар ауданда атқарылған жұмыстарды айқындап болған соң, өңірдің тыныс тіршілігінен сыр шертетін қолөнер шеберлерінің көрмесі ұйымдастырылды. Гүлжамал Рүстемқызы, Руслан Насиров, Роман Пірімқұлов, Нар Ньюс.